Бақыт Сұлтанов алдымен азық түлік бағасының қымбаттау себебіне үңілді. Сауда және интеграция министрінің пайымдауынша, қымбатшылықтың артында үстеме баға қоятын делдалдар мен отандық тауарды экспорттау көлемінің артуы тұр. Салдарынан сырттан әкелінген тауарлар бағасының өсімі байқалады. Бұл ретте тіпті өз өңірлерінде қандай тауарлар өндірілетінін білмейтін әкімдерді жауапқа тартуды ұсынды. Өңіраралық тауарларды жеткізу бойынша талдау жүргізу кезінде біз әкімдіктердің өз өңірлерінде қандай тауарлар өндіретіндігін және қайдан әкелетінін білмейтіндігін байқадық. Талдау көрсетілгенде көптеген тауарлар бойынша көршілес елдердің бағаларымен корреляция 90% астам құрайды. Еуразиялық экономикалық одағы аясында сауда шекараның ашық болуына байланысты Ресейде бағаның өсуі аясында біздің бағамызда экспорт көлемінде өсуде. Премьер-министр Асқар Мамин азық түлік бағасының өсуіне жол берген бірқатар шенеунік жауапкершілікке тартылады деді. Сонымен қатар үш күннің ішінде ауыл шаруашылығы, ұлттық экономика, сауда және интеграция вице-министрлерін тәртіптік жауапкершілікке тарту туралы ұсыныс енгізуді тапсырды. Белгіленген тәртіппен жауапкершілікке тартылатын шенеуніктердің арасында түркістандық, шымкенттік атқамінерлер де бар. Шымкент, Қызылорда, Түркістан, Алматы, Көкшетау, Петропавл, Ақтөбе, Тараз, Жамбыл облысының әкімдерінің орынбасыларын, тиісті орынбасыларын белгіленген тәртіппен жауапкершілікке тартып, үкіметті хабардар етсін. Айта кетейік, Қызылорда, Шымкент және Түркістан қалаларында қырыққабат, пияз, сәбіз, ұн, нан және сиыр етінің қымбаттағаны байқалады. Былтырғы жылдың мамыр айында әкімдіктегілерге әлеуметтік маңызы бар азық түлік тауарларының бағасын реттеу бойынша функциялар берілді. Алайда шенеуніктер бұл функцияны пайдаланбай отыр, деді үкімет басшысы. Мақпал Арыспаева, Нұргелді Сәдуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.